Баршаңызға сәлем, достар. Бүгін мен сіздермен өте керемет болып шығатын сочный люля кебаптың жасалу жолының өзінің құпиясымен бөлісетін боламын. Ендеше видеоны өткізбей соңына дейін қарап, арнаға міндетті түрде жазылып алыңыздар. Ал енді бізге қажетті 2 дана жуа және де 1 тіс сарымсақты осы блендердің көмегімен езіп аламын. Содан соң тартылған етіміздің үстіне саламыз. Содан соң біз үстіне кептірілген нан, яғни панировочный сухари саламыз, дәміне қарай тұз, бұрыш, кориандр және де қызыл паприка бұрышын салып, барлығын өте жақсы мұқият етіп, араластырып алатын боламыз. Бұл жерде біздің тартылған етімізбен 5 минут көлемінде жұмыс жасаймыз. Ол біздің алдағы уақытта біздің люля кебабымыздың формасын жақсы ұстау үшін. Ал мінекей біздің етіміз дайын болды. Енді осындай бізге ағаш таяқшалар қажет. Оны 10 минут көлемінде қатты салқын суға салып алдым. Содан соң осылай қолымызға тартылған етімізді алып, қаттылап ұрғылаймыз. Бұл да біздің жаңағы пісу барысында өзінің бойын жақсы ұстап формасын жоғалтпай тұруы үшін. Содан соң осылай таяқшаларымызға енгіземіз. Мінекей формасын тағы да жасап аламыз. Өз қалауыңыз бойынша үлкен немесе өте кішкентай қылып жасасаңыз да болады. Барлық біздің люля кебапты осылай ағаш таяқшаларға енгізіп аламыз. Менде осы тартылған еттен 7 дана люля кебап шықты. Алдын ала қыздырылған пеште 25-30 минут көлемінде пісіріп аламыз. Ал енді мен люля кебаптың қасына осылай картопты молырақ сұйық майға жақсылап қуырып аламын үлкен отта. Дәміне қарай тұз, қара бұрыш және де паприка, кориандр салдым. Өте дәмді болып шығады. 15 минут көлемінде үлкен отты араластырып тұрып пісіріп аламыз. Менде бұл картоптар өте ірі болып туралды. Бұл біздің жаңағы люля кебаптың қасында әдемі болып көрінуі үшін. Мінекей біздің картобымыз жартылай пісті. Одан соң жаңағы біздің пісіп тұрған люля кебабымызды осы картоптың үстіне саламыз. Бұл біздің люля кебаптың одан да қаттырақ, шырыны молырақ және де сочный болып шығуы үшін. Біз көбінде люля кебапты құр духовканың өзінде пісіреміз. Ол кішкене құрғақтау болып қалады. Осы жолмен жасап көрсеңіздер, сіздердің люля кебаптарыңыз өте жұп-жұмсақ және сочный болып шығады. Оның үстінен тағы да су құямыз. Содан соң 15 минут көлемінде орташа отта қақпағын жауып, бұқтырып аламыз. Мінекей біздің сочный люля кебабымыз дайын. Енді оны дастарханға ұсынуымызға болады. Алдымен осылай астына картоптарымыздың барлығын шығарып аламыз. Қарасаңыздар, картоптарымыз езілмей өзінің формасын ұстап, әп-әдемі болып пісті. Оның үстінен жаңағы біздің люля кебаптарымызды шығарамыз. Дәміне қарай өз қалауыңыз бойынша әртүрлі жаңағыдай аскөктермен әрлесеңіз болады. Мен осылай жуаларды қойып шықтым. Міндетті түрде, достар, осы рецепт бойынша жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына 100% сенімдімін. Мен болғандарыңызға рахмет. Арнаға жазылып қойыңыздар. Алдағы уақытта бұдан да керемет, оңай рецепттермен бөлісіп отыратын боламын. Келесі видеода көріскенше, достар, аман болыңыздар.